Кентау қалалық жастар ресурстық орталығы «Добро для детей» қайырымдылық қоры және Кентау қалалық жастарды қолдау кеңесінің бірлесе ұйымдастыруымен 1 маусым балалар күніне орай қайырымдылық концерті өтті. Қайырымдылыққа түскен қаражат еміне аса қажет балаларға беріледі. Аталған шараға қала әкімінің орынбасары Ақнұр Байболова қатысып, балғын балаларды мерекелермен құттықтай отырып, кемел келешегіміз жас ұрпақтың қолында екенін айтып, үлкен сенім білдіретінін жеткізді. Керемет кештің куәсі болып отырмыз. Дәурен мен біздің бұлбұл дауысты әнші балымшағызымыз «Добро для детей» деген мейірімділік қайырымдылық қорын ашып, осы өзі өмірге жаңаға келгенмен қаншама көмекке зәру мұқтаж балаларға арнап қайырымдылық қорын құрып отыр, оларға көмек қолын созбақ, осындай бастаманы алғаш бастап, бүгін міне сіздердің алдарыңызда осындай қайырымдылық концертін ұйымдастырып отыр. Қайырымдылық жасайтын жастарымыз көбейе берсін. Барлықтарыңызды балалар күні мерекесімен құттықтаймын. Биыл өздеріңіз білесіздер, балалар жылы деп ерекше аталып отыр. Осы жылға орай біздің Кентау қаласына тарту етілген тамаша сыйлық деп білемін. Және де біздің балаларымыз алдағы уақытта осындай қайырымдылыққа көмекке көмек беруге құштар болып өседі деген сенімдемін. Сонымен қатар балалар күніне орай концерттік бағдарламада бүлдіршіндерге арналған тосын сый, балмұздақтар үлестіріліп берілді. Қайырымдылық концертте Кентаудан бөлек Түркістан, Шымкент қалаларынан өнер жұлдыздары келіп атсалысты. Добро для детей қайырымдылық қорының төрағасы Дәурен Дәрібаев қайырымдылыққа түскен қаражат толығымен емге мұқтаж, ДЦП-мен ауыратын балалардың еміне жұмсалады дейді. Біздің қордың мақсаты емге мұқтаж балаларға көмек беру. Яғни сбор жасап, халықтан осы әлімет жел арқылы сбор жасап, қолымызда келгенше емге мұқтаж балаларды емдерден жібереміз. Осы концерттің барысында біз арнайы ящик қойдық, сол жәшікке көрермендер келіп, өздерінің садақаларын, өздерінің көмектерін беріп жатады. Ол жерде түскен қаражат толықтай балалардың еміне жұмсалады. Қазіргі таңда 4 балаға сбор жүріп жатыр. Оның ішінде Кентау қаласында да Мирас есімді ұлымыз бар. Ол ДЦП-мен ауырады. Оған да ертерек ем қабылдау қажет. Алдағы уақытта осы түскен суммамен олар толыққанды емді қабылдайтын болады. Қазіргі таңда 6 жасар Мирас, 14 жасар Әсел, 4 жасар Раяна және 3 жастағы Нарылға қаражат жиналуда. Жоғары деңгейде ұйымдастырылған қайырымдылық концертке жергілікті халық атсалысып алғыстарын білдірді. Жомарттық адамның ең тамаша қасиеттерінің бірі ол адамға қызмет қылып, жақсылық жасауға, пейілді жанға тән сипат. Жомарт болу өзіңдегі барды зәру адаммен шын жүректен бөлісу. Әуезді ән шырқалып мың бұралған бишілердің өнеріне тәнті болған балалар мерекелік концерттен ерекше көңіл күйде тарқасты. Маржан Бекжігітқызы, Берхан Бейсейітов, Тұран, Түркістан.